Еркежан келе қой, отырыңыз. Аха. Ортаға келіп отыра ғой. Алдарыңызда қадірлі көрермен, Ан деп ән салған, Түркия еліне барып, Алаш Стар байқауында топ жарып келген кішкентай әнші қыздарыңыз. Тағы да қош келдіңіздер, жүлделеріңіз, марапаттарыңыз құтты болсын. Енді осы байқау туралы кеңірек айтып өтсеңіздер. Түркияда бұл қашан өтті, қалай өтті, бұл қандай байқау, қай қаласына бардыңыздар? Бұл конкурсты негізі Қазақстан организаторлары Қазақстандікі. Алаш Арт Старт Групп деген. Бұны Қазақстан Арайлым Бақсиет деген қызы организаторы. Бұл Түркия қаласының Стамбул қаласында өтті, 13 март күні өтті. Яғни өзіміздің қазақтар сол жақта ұйымдастырды. Я енді бұл халықаралық байқауға қай елдерден қатысты, кімдер келді? Көптеген елдерден қатысты. Қырғызстан, Таджикстан, Түркменстан, Әзербайжан және өзіміздің Қазақстан. Еркежан, осы байқауда сіз жаңа осы Қазақстан әнін орындап, екінші орын алдыңыз. Жоқ, бірінші орын алдым. Бірінші орын алдым ғой. Иә. Жалпы өзің қай жастан бастап ән айтасың? Қазір жасың 9-да. Бір жылдай болды, иә? Сонда вокал үйірмесіне қатысып жүрсің ғой? Иә. Ұстазың кім? Ұстазым Жаня. Жұбаныш. Ал енді біздің кішкентай әдиямызда келіп отыр. Әдия, бұл Алаш Стар байқауында гран-при иегері. Міне, қадірлі көрермен. Вокал жанры бойынша, міне алған дипломы. Кішкентай Адияның. Адия, талабың оң болсын, құтты болсын. Түркияға барып, осы жасыңда кішкентай ғана жүрегіңнен ән айтып, ел көріп, жер көріп келдің. Түркия ұнады ма? Бірінші рет бардың ба Түркияға? Иә. Несімен ұнады қала? Қалай? Әдемі? Жақсы, әдемі, күшті. Ану, шағалыларға тамақ бердің ба? Мүмкіндік болды ма? Семей ішедің ба? Шайын іштің ба түріктің? Иә. Солай сөйлейміз. Иә. Енді қандай ән айттың? Бақытты бала. Не деп жатыр ән айтқаныңа? Киген әдемі көйлегіңе, ойылы оқалы, бешпентіңе не деп жатыр? Сәукелен қандай әдемі, қандай моншақтармен көмкерілген деп. Қызығушылық білдіріп жатыр ма түрік ағайындар? Өзіңіз толықтырып айтып өтсеңіз, енді қанша өнерпаз барды жалпы біздің Қазақстаннан, және қандай жанр, енді бұл көп жанрлы деп жатырмыз ғой, қандай жанрлар қамтылды? Әр елдің өзінің дәстүрлі әнінен, аспаптардан, фортепиано, сосын әр елдің өзінің аспаптары, ұлттық аспаптарынан болды, және бұл жерде тек қана вокал емес, хореография болды, сосын одан кейін актерлік шеберлік, көркем сөз. Және де арасында біз естідік, спорт түрінен де болды. Және тек қана өнер жағын емес, спорт түрінен де болды. Ал енді қазақ ағайындар ұйымдастырды деп отырсыз ғой, өзіміздің елімізден барыпты. Ал қазылық кеткен кімдер? Қазылық кеткен сол түркелдің адамдары, түркелдің азаматтары. Қалай қазылық етті? Естуім бойынша жасырын дауыс берді, қалай өтті? Жасырын өздері жабық түрде өтті конкурсты. Сол күні өздері жариялады, балалар қандай орын алатындарын өздері жабық түрде өткізді оңдар. Ал өзіңіз негізі филармонияда хор әртісі болып еңбек етесе, қазір балалармен жұмыс істейсіз. Жалпы балалармен жұмыс істеудің ерекшелігіне де қиындығы қандай, жалпы балалардың психологиясын меңгеру деген? Мен бұл жерде ұстаздық етіп жүргенім бар, және 7 жыл болды, 7 жылдық стажым бар. Балалармен жұмыс жасаған өте жақсы, әрі жеңіл. Балалармен өйткені ойнайсың, күлесің балалармен. Сондықтан балалармен жұмыс жасаған өте ұнайды, және жеңіл әрі ұнайды. Ал балалардың, енді 7 жылдан бері осы балалармен жұмыс істеп келе жатырмын, дәріс беремін дейсіз ғой. Жалпы балалардың шығармашылығына не қажет? Бізде балалар әндері жеткілікті ме? Балалар әндері жоқ, өте аз. Бізде композиторларға айтқым келеді, балаларға арнаған әндер көп шығарса дейм. Сол композиторларға айтарым, балаларға арнаған әндер көп шығарса дейм. Жалпы енді неше оқушымен бардыңыз? Осы екі оқушыңызбен бардыңыз? Жалпы неше оқушыңыз бар? Қандай жетістіктері бар балалардың? Басқа балалар? Еркежанның, Әдияның? Еркежан тек қана... Бұл бірінші рет барып тұр ғой шетелге, иә? Ал енді ел ішіндегі жетістіктері бар? Ел ішінде қаншама конкурстарға қатысты. Әнші балапан, бақытты бала,
бала шабыты деген конкурстардан орындар алып жүрген бірінші орын иегері болды. Әдия енді ғана бірінші рет шығып тұр сахнаға, бірінші конкурсы. Еркежан, Әдия енді вокал үйірмесіне барады екенсіңдер. Басқа қандай үйірмеге қатысасыңдар? Сабақтарың қандай? Қазір каникул, демалыс, иә? Қандай үйірмелерге қатысасыңдар? Қандай үйірмеге қатысасыңдар тағы? Мен не ұнайды? Мен биге қатысам. Ән айтасың, билейсің, әншіге міндетті түрде керек, иә? Еркежан және де қазір неге қатысып жүр? Көптен бір сериалға түсіп жатыр, киноға түсіп жатыр, актрисалық қабілеті де бар бұл кісінің. Және де қазір Балапан арнасында өзінің жүргізушілік несін үйреніп жатыр. Ол жақта да ала жаса жүргізуші де болады жақында. Болашақта әріптесіміз болып қалуы әбден мүмкін екен ғой, иә? Еркежан, олай болса қадамыңа сәттілік тілейміз. Әдия, не айтасың? Қандай үйірмелерге қатысасың? Әдия да биге қатысады. Биге қатысқанмын, бірақ енді вокалға қатысам. Әзірге бір үйірмені терең меңгеріп алайын, содан кейін қалған үйірмелерге жайлап бара беремін дейсің ғой, иә? Олай болса, балаларды көп қинамайық. Қадамдарыңызға сәттілік тілейміз, болашақтарыңыз жарқын болсын. Ұстаздық етіп, дәріс беріп жүре беріңіз, сізге де күш қуат берсін дейміз.